Басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінінде мен Жанар Мендегерей, армысыздар. Жамбыл облысында 1 гигаватт жел энергиясын пайдаланатын жаңа гибридті электр станция салынады. Ол мирный жоба саясында жүргізіледі. Ал оны Қазақстан мен Франция жүзеге асырады. Осылайша елдер энергетика көздерін дамытып, жаһандық жылынумен бірлесіп күресуді жоспарлап отыр. Бүгін сенаттың жалпы отырысында тиісті заң мақұлданды. Біріккен жұмыстың негізінде елдегі көмір қышқыл газ шығындарын жылына 2 миллион тоннаға азайту көзделіп отыр. Бұдан бөлек 250-ге жуық тұрақты және 2500 уақытша жұмыс орны деп күтілуде. Арнайы жобаға шамамен 820 миллиард теңге инвестиция тартылады. Электр станциясын 2026-27 жылдар іске қосу жоспарланып отыр. Қазіргі таңда әлем елдері жаһандық жылыну мәселесіне баса мән беріп отырғаны белгілі. Біздің елімізде қоршаған ортаны сақтауға арналған нақты шараларды жүзеге асыруда. Осы ретте мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев таяуда Дубайда өткен COP28 климат жөніндегі саммитте аса маңызды мәселелерді көтерді. Сол кезде президентіміз метан қалдықтарын азайту жөніндегі жаһандық міндеттемеге Қазақстанның қосылатынын да туралы мәлімет берді. Ал бүгін қаралған арнайы келісім елімізде жаңартылатын энергия саласындағы ірі жобаны іске асыруды көздейді. Қазақтелеком акционерлік қоғамының мобильді операторларының бірі жаңа инвесторға берілуі мүмкін. Бұл мәселе бүгін үкіметте талқыланды. Экономиканы демонополизациялау бойынша комиссияның отырысында байланыс операторларының бірін бәсекеге қабілетті нарыққа шығару жайы қарастырылды. Қазір шетелдік инвесторлармен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Премьер-министр Әлихан Смайылов бұл бағыттағы жұмысты жеделдетуді тапсырды. Аталмыш өзгерістер қызмет сапасын жақсартып, телекоммуникация саласының дамуына оң әсерін тигізді. Зеттеп күтілуде. Еліміздің аумағына қауіпті тауарлардың өткізілуі және инфекциялық аурулардың сырттан келуі мен оның қаралуына тосқауыл қойылады. Бүгін сенатта тымыдыға қатысушы мемлекеттердің аумақтық санитарлық қорғау саласындағы ынтымақтастық келісімін ратификациялау туралы заң мақұлданды. Ол тымыдыға мүше мемлекеттер азаматтардың санитарлық эпидемиологиялық сауаттылығын қамтамасыз етуге бағытталған. Құжатта тараптардың бірін бірі жедел хабардар ету, эпидемияға қарсы шараларды жүргізуде практикалық және техникалық көмек көрсету міндет әттемелері айқындалған. Келісімді ратификациялау аса қауіпті аурулардың туындайтын төтенше жағдайлардың алдын алуға мүмкіндік береді және еліміздің халық денсаулығына оң септігін тигізеді деп күтілуде. Жалпы заңды қабылдау теріс және өзге де жағымсыз әлеуметтік экономикалық және құқықтық салдарға әкеп соқтырмайды. Қызылша жұқтырған ақтөбелік 5 бүлдіршіннің халі ауыр. Дәрігерлер балаларды аурухананың жансақтау бөліміне жатқызған. Жалпы қазір өңірдегі медицина мекемелерінде 135 адам ем алып жатыр. Олардың 70%-ы кәмілет жасына жетпеген балалар. Ересектердің дені сырқаты бар жан мен етене араласып ауруға шалдыққан. Сондықтан мамандар дер кезінде екпе алу керектігін айтып дабыл қағуда. Қазір облыста 50 мың дана вакцина бар. Кез келген емханада тегін екпе жасатуға болады. Стационарға түсетін науқастардың барлығы ол жалпы орташа және ауыр халде түсетіндер. Оның себебі де, оның басты себебі балалардың арасындағы жаңағы профилактикалық екпені алмауынан. Емдеу үш жарлы және диагностикалық хаттамаға байланысты толық көлемде диагностикалық және емдік шаралар жүргізуде. Еліміздің құзырлы органдарында 1999 жылға дейін шетелдік азаматтар асырап алған қазақ балалар жайында ақпарат жоқ. Мұхит асып кеткен ұл-қыздарымыздың мәселесін сенатор Дархан Қыдырәлі көтерді. Статистикаға қарасақ, сәбилерді өз тегіне жаздырып, елшілікпен байланысты үзіп, ізім ғайым жоқ болғандар аз емес. Мәселен, Африкаға кеткен 30 баладан, Америкадағы 104-нен, Бельгиядағы 113 баладан хабар жоқ. Оңтүстік Африка, Кения, Филиппин, Мексика, Мальта, Аргентинаға кеткен 120 баланың санатын анықтау керек дейді депутат. Бала құқықтарын қорғау саласындағы өкілетті орган болып саналатын оқу ағарту министрлігінің мәліметіне сүйенсе, конвенцияға қол қойғалы бері шетелдік азаматтар 158 баланы асырап алған.
Соның ішінде 13-19 жылдары 157 бала шетел асса, соңғы 4 жылда бір бала сыртқа шыққан. Көрсеткіштің күрт төмендегені әрине қуантады. Конвенцияға қол қойғанға дейін 99-2011 жылдар арасында шетелдіктер 8805 баланы асырап алған. Өкінішке қарай есеп бермейтіндер де аз емес. 16 орталықтарындағы мұғалімдердің жалақысы аз, арнайы білім алушыларға жағдай жасалмаған. Бұл мәселені бүгін Сенат қабырғасында депутат Талғат Жүнісов көтерді. Айтуынша, былтыр күзде мектеп мұғалімдерінің жалақысы 30%-ға өскенде мүгедектігі бар балаларға білім беретін 20 мыңнан астам мұғалім назардан тыс қалған. Сондықтан да бұл салада маман тапшылығы байқалады. Кадрлар арнайы балабақшалар мен мектептерде де жетіспейді. Республика бойынша 11 өңірде 29 арнайы мекеме ашылуы керек. Себеп 24 мыңнан астам ерекше бала кезекте тұр. Айта кетейік, елімізде 188 мың бала арнайы күтімді қажет етеді, оның 55 мыңы мектеп жасындағылар. Арнайы балабақша мен мектептерде оқыту сапасы дұрыс бақыланбайды. Интеллектісі бұзылған балалар арналған мектеп түлектерін жұмысқа орналастыру деңгейі өте төмен. Бұдан бөлек арнайы педагогтардың, әсіресе сурды мен тифло педагогтардың тапшылығы мен олардың біліктілігін арттыру курстары жетіспейді. Бүгінгі таңда арнайы мектеп-интернаттардың материалдық базасы әлсіз, жабдықтау нормаларына сәйкестігі тек 40% ғана құрайды. Жыл басынан бері 102 операторына тұрмыстық зорлық зомбылыққа қатысты 4,5 мыңнан астам хабарлама түскен. Ішкі істер министрлігі осындай мәлімдеме жасады. Бүгінде ведомство отбасылық жанжалдарға қатысты әрбір сигнал бойынша ден қою шараларын қолға алған. Қазір полицейлердің көмегімен жәбірленуші әйелдер мен балалар арнайы дағдарыс орталықтарына орналастырылып, тиісті жәрдем алып жатыр. Таңшолпан Керімованың жасы 30-да, 2021 жылы екі қызын алып Тараздан Астана қаласына қоныс аударған. Оған себепте жоқ емес, бұрынғы күйеуі тыныштық бермеген. Ресми түрде ажырасқан соңда қыздарын көремін деп сылтауратып келетін әке әр кездесуде Таңшолпанды соққының астына алады екен. Бүгінде бұрынғы жолдасы Елордаға келіп ұрып соғуын қоймай отыр. Қос қызын жетектеген келіншек осымен екінші рет дағдарыс орталығын паналауға мәжбүр. Мартта бізде той болды. Сот тойдан кейін басталды, бізде осылай жанжал. Заң жүзінде 2018-де бізге ажырасуға рұқсат беріліп. Сот шығарып берді, әр суббота күні ол кезде бір қыз етін 2016 жылғы тоғжан деген. Әр сенбі сағат 11-ден 4-ке дейін мамасының қатысуымен көруге рұқсат деген. Әр сенбі келеді баланы көріп отырып қайтатын уақытта ұрыс төбелес шығарып. Үйге келіп отырып шайға болмайтын нәрсеге. Шай неге нандай, неге күлмейсің, неге дұрыстап амындаспайсың. Сөйлесең сөйледің, сөйлемесең сөйлемедің, қарасаң қарадың, қарамадың, солай себепсіз солай ұратын болды ата-анамның көзінше. Бір жылдың ішінде дағдарыс орталығына шамамен 200-ден астам жәбірленуші түседі. Оның 60-қа жуығы әйел болса, 150-ден астамы кәмелет жасқа толмаған балалар. Қазір елде тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шеккендерге қол ұшын созатын орталықтардың саны 70-ке жуықтады. Оның 19-ы жәбірленушіні уақытша баспанамен қамтамасыз етеді. Онда психологиялық, әлеуметтік және құқықтық көмек көрсетіледі. Қазіргі кезде 18 әйел бар. Оның арғы 40-ы кәмелет жасқа толмаған балалар. Қызмет алушылар ешқандай бұл жерде ақы төленбейді. Бұл жерде мемлекет тарапынан толығымен тегін қолдау көрсетеді. Жаңағы атап өткен 4 мезгіл тамақ мәзірімен, сонымен қатар жаңағы төсек орын жабдығымен әр тұрғынға қызмет алушыға бір бөлмеден бөлінеді. Сонымен қатар олардың түскен балалары да бар. Балалардың оқуынан қалмас үшін мектепте жақын маңайда мектепке орналастырыламыз балаларды. Одан бөлек мектепке дейінгі балаларға жұмыс жасайтын арнайы тәрбиешінің көмекшісі бар. Отбасы мүшелеріне күш көрсетіп, денсаулыққа зиян тигізгендер 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Яғни былтыр жазалау мерзімі 2 есе ұлғайған. Жауапкершілік қатаңдаса да зорлық-зомбылық әрекеттер тыйылар емес. Бұл тұрғыда жауапты ведомство арнайы рейд жүргізуді қолға алып отыр. Тәртіп сақшылары тұрғылықты жері бойынша тұрмыста құқық бұзушылыққа бейім азаматтарды тексереді. Профилактикалық іс-шара барысында 11 мыңға жуық профилактикалық есептегі тұрғындар тексерілді. Мыңға жуық қорғау нұсқамасы қойылды. Тума туысы, көршілері, я басқа да бір адам осы тұрмыстық жанжал саласында құқық бұзушылық орын алған естісе, білсе, оны хабарлай алады. Бұл бойынша жаңа полиция қызметкерінің арызданушының арыз керек емес, өзі жаңағы барып, анықтап, соның бәрін фиксация жасап,
өзі әкімшілік іс қозғай алады. Отбасын ойран ететіндерге жауапкершілік тағы да күшейді. Жуырда ғана ішкі істер министрлігі балалардың құқықтарын қорғау жөніндегі уәкіл және депутаттармен бірлесіп заңнамаға бірқатар түзету енгізді. Енді жанұя мүшелеріне қол көтергендер қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Онымен қатар сотқа агрессорды психологиялық түзету орталықтарына жіберу құқы берілді. Бұдан бөлек тұрмыстық жанжалдарды арнайы полицейлер тергемек. Альмира Оразбай, Мерей Талап, 24 Кизет. Әзірге тарымыз осы, қазір күн тәртібі бағдарламасы болады, оның жүргізушісі Еркін Байғабылұлы, өткізіп алмаңыздар.